Бәріңізге достар, бүгін біз деген Shadow Fight 2 ойнайтын боламыз. Shadow Fight 2 мынандай нормальды ойнатсақ. Менде бірақ энергия. Андай бес алмаз бүкіл таба аламын. Бір ана іште. Раз. Не. Алдар ұрып жатыр. Мә! Басын дөң ете салған. Әдемі болып тұр, ә? Жарасып тұр ма? Ой, мынау да. Спиннер атпайтын, спиннер. Ей! Мә, анау Еме қолым, мә, қолыммен жүрмін мен. Мә. Талон. Қолыммен де ұрып тастайтын едім ше. Мә, мә. Не, ладно. Чё там, талон? Чё там? Тут 1000 теңге, бірақ біз энергияны жинауды айттық. О, тағы бір энергия келді бізге қолаққа. Нормал екен. Қазір тоқтаңдар. Фантастик, фантастик. Видео қосып кеткен екен ғой. Е, анау вулканның андай қайттан шығып кеткен кіруім керек. Вулкан не сондай. Е, бірақ міне өйтіп бүйтіп 29-шы уровеньге келдім. Кіруге болмайды, ана астынан өттім. Нормаль дейді. Сложно, бірақ мынаны ұтқанда мен Вудованы ұттым деп видео шығаратын болам. Пока что невозможно. 16 миллион теңгем бар, енді қазір бұл жақты лақтырып көрейік. Менің үстің қолыма сәл энергия жиналғанша мына бүйтіп істейік. Басқа қылыш қойып алайық па деймін да, е. Комментке жазып кетіңдер. Любой қылышты аламын да. Вудовамен ба қырыла саламын. Мынамен қырлайын ба или мынамен қырлайын ба? Соны комментке жазып отырыңдар. Мына екеуі бөліммен қырыламын. Мынау 83 алмас, мынау 370 алмас. Ала салам. Ал сендер жазасыңдар ғой. Не істеп жатсың? Мое, мое, мое. Ей, қарамасын деп құлақтан. И бана сен шек түрі. Еба! Спинді де алып тастаған ғой еще. Мә, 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 мә. Ей, ё-моё! Қолымда алып ғой менің, ей. Мынада не спиндер бар? Хе-хе-хе. Мен қалай хпымды алып алады сонда? Сонда мен 7 урон жасауым керек та. Мә, мә. Смело ғой. Мә, мә. Ей, анау спиндер бар ғой анада. Анада спиндер бар ғой. Мә. Спиндеріңе соққан. Мә. Мә. Бот. Ойланбай жеңіп кеткенсің ғой қазір. Қазір біз тренировка жасаймыз, иә? Әлі болмаса сендерге. Сендер күтпей тұрақ не істеп энергия жинап алайын. Алайық. Энергия жиналған. Ал осы достар, мына энергияны жиналған күттім енді. Жиналған осы. Я 25 минут па өтті, короче. Мындай осы. 25 минуттай ма өтті, короче. Кеттік, мынандай ойнап Пор испытание. Ойнап. Ойбай, шоқпар бар, біреу бар екен ғой. Е, бой. Давай осы видеоға бір 20 лайк. 20 лайк жинасын да, түсіремін, болмаса жалғасын түсіремін. Иә. Мә, хапс, бір ұрып хапсы жоқ қой, боттың. Мә, мә. Ой, анараға барма. Барма анараға. Ой, ой, ой. Әдейі апарады осы ше. Кеш, кеш, кеш. Бот. Мә, менде қатып жатыр. Қатып жатыр. Тиктокқа видео салған ғой ана. Соны. Уже бір минуттай өтті салғанына. 1 минут емес, неше? Бір өтті, короче. Мына вулкан бәле болды. Давай мына аңыз көріп тастайық. Аңыз бар немене құрсын. Білмеймін, бірдеңе короче. Бір Қытайда болған ба, бір зат әйтеуір. А, иә, Қытайдан болған зат бір. Қытайдан болған. Мынау Тен да біздің кейіпкер. Мынау біздің кейіпкер. Мен осы аңға бүгін видео жасап тастаймын. Мына біздің кейіпкер Тен. Мынау Титан, Ачинник, Сегун, Оса, Мясник, Рис, Будова. Титанға киіп жатсақ, Титанға киіп жатсақ түсіріп да. И анау бір орыс тиктокке бар ғой, бірдеңе, бірдеңе дейтін ше. Shadow Fight, Shadow Fight 2 рет жазсаңдар шығу керек. Мындай неге Гуглға ойын тартатынға жазып жүрмеңдер. Ютубқа Shadow Fight 2 деп жазасыңдар ғой. Соған сол кезде бір анау орыс тикток, ой, орыс ютубер шығады соны. Соны көріңдер. Титанды ұтады, бір Рис Сегунды ұтып тастады. Алда уақытта Титанға келіп жатсақ, оны да түсірсем. Мынау Титанның адамдары ғой, короче. Сендер де ойнаңдар, бірақ взломсыз ойнаңдар деп қоясың ғой. Білмеймін. Взломмен ойнайсыңдар ма? Мен айтсам да взломмен ойнаймын. Бұны негізі мен тартып алған жоқпын. Маған біреу жіберіп берді. Жіберіп берді. Бір жерден тартып алған екен. TikTok аккаунты. Короче, сендер бұны маған Нұрбек ағам жіберіп берді. Иә, ағам. Сондай TikTokқа жазатын нелер бар. Нұрбек, Нұрбек Сламбек жазасыңдар. И барлық видеосына лайк басасыңдар, тіркелесіңдер. Сосын сендерге андай не бар ғой, сондайға жазасыңдар да, сендерге жауап береді, соған істейсіңдер ғой. Ол сендерге жазу керек. Ал мен кеттім. Тиктокта бір жерге жазатындар ғой, соған жазасыңдар. Ол жауап беру керек 1-2 күннің ішінде. Сендер бірінші оған бүкіл видеосына лайк басып тіркелуің керексіңдер. Менге арнама тіркеліп қойыңдар. Ештеңе жоқ. Тек бәрің Нұрбаған. Ей! Ей, мынау да. Ойбай, құрсын қойсайшы. Ха, өкініп қаласың ғой, братишке. Мә, мә. Мә, мә, ей. Ой, қойсай, қойсай, қойсай. Осылар жеңілмейсіңдер сендер, берілесіңдер ме өзі, берілетін. Ойбай, құрсын, ұтылып қалайық. Кетпеді, кетпеді, қапы кетпеді. Ё-моё, өлген жоқпын, өлген жоқ. Ё-моё, мына боттан тұрып қалдық қой, ё. Менде қатып жатыр ғой деймін. Бері кел, бері кел. Киімді аламын сен. По-любому. Мә, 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 братишка. Құр, е, е. Қазір сур екен ба, бірдеңе лақтыра саламын ғой, е. Ей, мәш, құр. Кнут, бот екен. Кнут. Е, білмеймін, бірінші раундта ұтылып қалдық. Мен шанс бермесе ұтылған жоқ. Братишка. Ей, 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 қойсай. Мә, мә, мына. Кел, мына, кел, давай. О, мен ұтылып кеткен ғой. Ей, осан мен Мясникті ұттық деген видеоны салам. Видеоны көріңдер. Сосын ашетте сон не істейсіңдер ғой. Осан мен Мясникті ұттық дегенді көріп тұрсаңдар, каналға тіркеліп қойыңдар сосын. А видеоны көріңдер, ей. Иә. Сосын айтасыңдар ғой. Қандай видео шығарайын? Қандай видео шығарайын? Демалыс күндері или болмаса любой уақытта видео шығарамын. Мына 69 сендерге анық қойып берсе болады. Өзім ойнасам норм. Норман испытание. Ой, екенер десең. Кеттік кімне ойнатсақ. Еба, бізге вудова атуға болады екен ғой, ә? Вудова атуға болады. 29-шы уровень. И қазір вудованы ұтамыз. Осы видеода біз вудованы ұтуымыз керек. Бірден 3 видео салып жіберемін осыны. Ой, мынау да. Мә, мә. Мә, ей. Кел, мә. Нұрланның аккаунты. Ей, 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 қойсай, қойсай, братишка. Қой, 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 қой. Ой, сен ботсың ғой. Мә, өлемін мен. Ұтыламын мен. Ұтыламын. Ей, ей, бот. Ей, мә, ей. Қалай, бот. Әсер етпейді маған ондай. Қорықтық. Қазір көрсетемін саған. Мәшей. Сен көрдіңдер ма мына? Мә, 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 бот. Ойбу, бірінші раундта өзіңе көп ақ қойдың ғой, братишка. Мә, сонда ұнамасай. Ей, мәш, маған да спиндер болсын артынан. Мә! Спиндермен өлтіріп тастағансың, бот па? 6. 6 мың. 694 мың теңге. 75 мың уровень. Тоқта, тоқта. 2 рет бір испытание ойнасам мен болды. Вдованы табыз достар. Тоқтаңдар. Shadow Fight ойнайсыңдар ма сендер өзі? Shadow Fight'қа қызығатындар тек орыстар шығар. Мен бірақ осы Shadow Fight'ты ұтамын деп отырмын енді. Ұтамын енді осы Shadow Fight'ты. Титанға келгенше болмаймын мен. 4 минут бар десе, тағы да күтемін ба осы видео үшін. Видео үшін үш энергия күту керек тағы. Или вдованы бөлек түсіріп тастаймын ау, иә. Вдованы бөлек түсіріп тастаймын. Мынау да берілмейді екен. Бағана турнирда шығып едің енді. Енді испытанияда шықтың ба, бот? Ё-моё. Ей, мәше, жесей. Не, не. Ұрсай, тең, бот. Мә, бәші, бәші. Тең, бәші. Ей, бір-ақ раунд па не? Ой, мә, тағы да, тағы да энергия күту керек. Давай. 29, 30 уровеньге сәл-ақ қалды. Сау болыңдар. Келесі видеода жалғастырамын. Сау болыңдар.